Анамыздың тілшілері Шығыс Қазақстанның Шалғай ауылында сары ауру өршіп тұрғанын айтып, дабыл қаққаннан кейін Үржар аудандағы Шолпан ауылына республикалық комиссия барды. Құрамында бірнеше құрылымның білікті мамандары бар топ жұқпалы ауруға байланысты жаңа деректерді анықтады. Әзірге 30-дан астам баланың ауырғаны нақтыланды, енді ауылда емделген 19 баланың ресми мәліметтерге енбей қалуы, амбулаторлық карталарда қолмен түсету деректері бойынша жіті зерттеулер жүргізіледі. Сонда ғалымен гепатит А диагнозы қойылып, кейін дерті асқынып көз жұмған оқушы өліміне қатысты жан жақты тексеру жүреді. 1400-ге жуық тұрғыны бар Шолпан ауылында ширек ғасырдан бері сары ауру тіркелмеген екен. Ал 5 айдан бері жұрттан маза қашқан. Сырттан келген қонақтарды айтпағанның өзінде ауыл тұрғындары бір-бірімен құшақтасып амандасуға дауалай бермейді. Республикалық комиссия құрамында денсаулық сақтау министрлігі өкілдері ғана емес, балалардың жұқпалы аурулармен шұғылданатын білікті мамандар да бар. Жергілікті жұрттың 5 айдан бері өршуін тоқтатпаған осы дертке қатысты сауалы көп. Кеше кеп қатысқасына қарасам, мында басқадай өшіріліп, қайтынша түзетілген қайтадан. Мен баламын болашағы алаңдатады. Міне тоже көрініп тұр, тайға таңба басқандай анық көрініп тұр. Бұл сары ауру деген жеңіл ауру емес. Міне осыдан кейін тағы екі балам, міне осы жақында ғана ауырды. Міне шыққаны 1-2 күн болды. Бұл әлі тоқтамай тұр. Ал 42 айынан бері Алақандай ауылда қанша бала А гепатитін жұқтырғаны әзірге нақты белгісіз болып тұр. Өйткені тұрғындар көптеген дерек бұрмаланып кете ме деп қауіптеніп отыр. 50 баланың барлығы гепатитпен ауырып отыр. Балалардың амбулаторный картасын мына медсестраларға, мына жоғары жақтар указание берді ме, түгел справление жасап, гепатитті өшіріп, қылмыс жасап жатыр. Мына комиссияның үстінде осыған ауданның сесі, аудан кінәлі, аудан облысқа бермеген, облыс алғамыз жоқ деп берген несінде қағазында да мысалы ол жерде остер гепатит деп жазылып тұр. Ал енді нақты сол жерде остер гепатит болмаса, ол инфекционный врач оны қайдан біледі? Ол келіп өздігінен жазыла салатын нәрсе емес қой. Оның бәрін жоққа шығармасын. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері тұрғындардың арыз шағымдарын тыңдап, Асфендияров атындағы медицина университетінің мамандары науқас балаларды емдеу туралы кеңес берді. Ал сары ауру жұқтырғандардың саны туралы аудан, облыс, республикалық құзырлы органдар ұсынған деректер әртүрлі. Сары аурумен 25 бала. Стационарда 20 жылдан кейін осы екі бала жатты. Стационарда жатып шыққаннан кейін оларды диспансерлік есепке алады үш айға. Участковый дәрігер арғы қадағалау керек. 19 адам туралы ақпарат ешқайда жіберілмеген, сондықтан ана о статистикаға кірмей қалып, орталықтан 12 адам деп шыққан. Бүгін қара неге құжаттарды қарасақ, 19 адам осы жерде тағы гепатит А-мен науқас болыпты осы жерде. Әзірге 30 болып тұр. Біз тексерген құжат бойынша. Облыстан сұраған кезде олар негізі официальный статистикадан қарап отырады, оларды білмейді, әр ауылда қанша болып жатқан. Бірақ ақпарат бермегені енді ол әрине дұрыс емес болды. Комиссия әлі бірнеше күн жұмыс істейді. Олардың айтуынша ресми құжаттарды қолдан өзгерту фактісі оқушының өліміне қатысты қылмыстық істе назардан тыс қалмайды. Ал жұмыс қорытындылары құқық қорғау органдарына берілмек. Нақты деректер де сол кезде шығуы тиіс. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы. Қорытынды жаңалықтар Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданынан.